Сәлем қыздар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздерге қыстық перде жайлы ең жиі қойылатын сұрақтарға жауап беруге тырысамыз. Егер де сіз жас қыз болсаңыз және де енді тұрмысқа шығатын болсаңыз, қызық перде жайлы білу өте маңызды деп ойлаймын. Видеоны соңына дейін қарап лайк басыңыздар. Құрметті қыз-келіншектер, жалпы барлықтарыңыз қызық перденің не екенін біледі деген ойдамын. Яғни девственница деп айтып жатады. Әлі қыз екенсің, қыз емессің, қатын екенсің деген сөздерді жиі еститін шығарсыздар. Қызық перде бойынша ең қызықты сұрақтарды таңдап, соларға жауап беруге тырысамын. Қызық перде қайда орналасқан? Яғни ол үлкен жыныс ерні мен кіші жыныс ернінің ортасында орналасқан. Қынапқа кіреберісте орналасады. Яғни қынаптан 1-3 см тереңдікте орналасқан. Влагалищеде. Құрылысы бойынша дәнекертін аздап бұлшық ет, яғни серпімділік беріп тұрады. Кішкене қан тамырлары бар. Осы қан тамырлары жыныстық қатынас кезінде жарылуы барысында аздаған қан шығуы мүмкін. Қан тамыры бар, алғаш болғанда қан тамырдың арқасында қан кетеді. Нерв талшықтары орналасқан. Сол себептен ең алғашқы жыныстық қатынаста қызық перде алынды деген кезде әйел адамда, қыз баласында қатты ауырсыну белгілері болады. Ең қызықты факт, қызық перде ешқашан толыққанды жабық болмайды. Яғни сіз оны целлофан сияқты, не болмаса мата сияқты деп есептемеңіздер. Пердеде бір немесе бірнеше тесіктер болуы мүмкін. Ол неге? Себебі әр ай сайын бізде етеккір келеді. Сол етеккір келген кезде өту үшін, яғни қан өту үшін ол жерде тесіктер болады. Қызық перде толықтай пленка деп түсіну өте қате пікір. Кейде тығыз, кейде жұқа болуы мүмкін. Әр қыздың организмінде әр түрлі болады. Оны сіз барлық қызды бірдей деп есептемеңіздер. Ол сетка сияқты, кейде қалың, кейде жұқа болуы мүмкін. Сондықтан өзіңіздің организміңізге байланысты. Келесі сұрақ, перденің жыртылуы әрдайым ауырсыну мен қан ағумен жүреді ме? Жоқ. Әрдайым емес, қаншалықты қан тамырлары аз немесе көп, нерв талшықтарының аз немесе көп, соған тікелей байланысты. Барлығы да нақты қыздың ағзасының ерекшелігіне байланысты. Яғни кейбір қыз-келіншектерден сұрақ келіп жатады, менде қызық перден алған кезде қан кеткен жоқ, аз кетті, немесе менде 2-3 күн кетті деп жатады. Ол ең бірінші сіздің организміңізге байланысты, және де екінші партнеріңіз, яғни күйеуіңіздің, жолдасыңыздың жыныстық мүшесіне де байланысты. Кейбіреулердікі жұмсақ болады, әлсіз болады. Сол себептен кейде қан кетуі мүлде болмауы мүмкін. Толыққанды сіздің қызық пердеңізді алып үлгермеген болуы мүмкін. Сондықтан ол жағына уайымдамаңыз. Немесе бірінші жыныстық қатынаста қан келмей, екіншісінде келуі мүмкін деген сияқты. Оның барлығы сіздің организміңізге байланысты. Енді ауырсынуға келетін болсақ, ол енді сіздің физиологиялық денеңізге байланысты. Егер де сіз жақсы спортпен айналысқан қыз болсаңыз, көбінде ауырсыну болмай жатады. Бірақ та бұл да қыз баланың денсаулығына байланысты. Келесі сұрақ, егер қызда перде болмаса, онда бұл оның жыныстық қатынаста болғанын білдіреді ме? Бұл өте күрделі сұрақ. Бірден иә немесе жоқ деп жауап беру өте қиын. Себебі кей қыздарда туа пайда болған қызық перденің болмауы, аплазия, гимена деген диагноз болуы мүмкін. Ал енді кейбіреулерде травма, шектен тыс физикалық жүктеме, шпагат, және де атқа міну, велосипед тебу, кішкентай кезінде қатты сондай физиологиялық жаттығулармен жұмыс жасап, оны қыз баланың өзі де білмей қалуы мүмкін. Қызық перденің сондай неге түсуін. Бала кезінде тереңнен жуындыру кейбір ата-аналар білмей қалады. Қызық перденің мысалға бар екен, естен шығарып ұмытып кетуі мүмкін деген сияқты да. Сол кезде қатты жуындырып жіберген кезде зақым алуы мүмкін. Ол кездері қыздардан кінәсі жоқ деп ойлаймыз.
Келесі сұрақ: жыныстық қатынасқа ұзақ түспесе, қыздық перде қайта қалпына келеді ме? Бұл енді өте бір ақымақ сұрақ деп ойлаймын. Ешқашан қайта қалпына келмейді. Тіпті айлап, жылдап болмаса да ол қалпына келу мүмкін емес. Адам денесі енді кесіртке сияқты емес қой, сондықтан қалпына келмейді. Жалпы бүгінге тақырып осы. Ал сізде қандай тағы да сұрақтар бар? Дәл осы тақырып бойынша комментарий қалдырыңыз, мен сізге жауап беруге тырысамын.